Бұдан былай жасанды дауысты ән айтатын әншілер сахнаға шыға алмауы мүмкін. Бүгін сенатор Сәрсенбай Ексенгелев әртістерге фонограмманы қолдануға тыйым салу үшін заң жобасына өзгеріс енгізуді ұсынды. Әншілердің халықты концертке жинап алып фонограммамен ән салып тұруы депутаттарға да ұнамайды екен. Халық ақшаны әртістің түрін көру үшін немесе аузын жыбырлатқан жасанды әнін тыңдау үшін төлемейді. Көрмен билетті сатып алғандықтан тұтынушы ретінде табиғи дауыспен айтылған әнді естуге толық құқылы дейді сенатор. Әрине, қазір біздің әншілеріміз айтуы мүмкін, біздің өнер адамдары бұл кейбір концерт қоятын жерлер сапасы келмейді, жаңағы дыбыс қалпы бұзылады деген, бірақ бұрындарда ән айтып жүрді ғой. Сондықтан осы мәселені зерделеу мақсатында жұмыстарыңыз бар ма? Болашақта қандай ойларыңыз бар?